сауд арабиясының қоғамдық қауіпсіздік қызметі қажылық тәртібі мен талабын бұзып рұқсатсыз мұсылмандық парызын өтеген азаматтарға айып бұл сала бастады бұл туралы қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мәлімдеді сондықтан мүфтият мекке мен мединаға баратын отандастарымызды қажылық визамен баруға кеңес береді тексерістер мекке қаласы қасиетті жерлер харамейн темір жол вокзалы бақылау өткізу пункттерімен уақытша бақылау бекеттерінде жүргізіледі ережені елемегендерге жергілікті полиция бір миллион теңге көлемінде айыппұл жазып береді тіпті шетелдік азаматтар өз елдеріне депортацияланады және белгілі бір мерзімге дейін меккеге қайта оралуына тыйым салынады Қаржылық тәртібін бұзғандарды рұқсатсыз тасымалдап жүрген кез келген адам 6 айға дейін бас бостандығынан айырылуы да мүмкін шариғат және пәтуа бөлімінің мамандары мүфтиятта ресми тіркелген тур операторлармен ғана қажылыққа баруға кеңес береді айта кетейік биыл қазақстаннан ресми бес мыңнан астам адам 5 парыздың бірін өте алады тур фирмалармен жұмыс жасау олар жеткілікті деңгейде дайын ма бәрін қадағалайтын осы миссия құрылып өз жұмысына кірісіп кетті өткен жылдары осы жаңдегі өтірік виза жасап өтірік қажыларды алып барған компаниялар кезікті оған енді тиесілі шаралар қолданды деп естідік биыл ондай тәубе ондай бір жағдайды байқаған жоқпыз халықта кішкене ө, жаңдегі ө, сақтық танытып сол ресми жаңағдегі тур компаниялардан қажылық компанияларынан ә, сол пакеттер сатып алып ә, жолға шықты деп үміттенеміз